Қызылорда іргесіндегі Науырыз, Махамбет елді мекендерін көгілдір отынмен қамтамасыз ету мақсатында энергетика министрлігіне бюджеттік өтінім жолданды. Аймақты газдандыру мәселесі журналистерге арналған брифингте баяндалды. Мамандардың айтуынша, былтыр Арал ауданындағы Жақсығылыш кентіне, Қазал ауданындағы Ғани Мұратбаев және Шиелі ауданындағы Байсын ауылдарына көгілдір отын берілсе, биыл ақпан айында Тереңөзек кентіне газ келді. Жыл соңына дейін Қазалы қаласы мен Шиелі ауданындағы Бекежанов және Қодаманов ауылының тұрғындары табиғи газға қол жеткізбек. Жосалы мен Жалағаш кенттерінің газдандыру жұмыстары да биыл толықтай аяқталып, халық көгілдір отын игілігін көретін күн алыс емес, дейді сала басшылары. Ағымдағы жылы Қызылорда қаласына қарасты Науырыз, Махамбет елді мекендерін газдандыру жұмыстарын бастауға осы жылға бізге республикалық бюджеттен 500 миллион теңге қаражат бөлінді. Жобаның негізгі құны өте ауқымды жоба деп айтуға болады, 5 миллиард теңгеден асады. Енді бұл жұмыстарға, биылғы бөлінген жұмыстарға біздің жоспарымыз бойынша мына сол жағалауға қазір газдың жетіспеушілігі байқалып жатыр. Қыс айларында осыған байланысты біз осы Науырыз Махамбет жобасын, елді мекендерін газдандыру жобасында мынау қаламыздағы агресс бірді кеңейту, яғни оның газ өткізу көлемін ұлғайтуға осы жобада қарап кеткен болатынбыз. Әлеуметтік маңызы бар нысандармен коммуналдық тұрмыстық және өнеркәсіптік кәсіпорындарды газдандыруға мүмкіндік алдық. 5 жылдың ішінде Қызылорда облысы бойынша Арал қаласы, Байқоңыр қаласы, Әйтеке би кенті, Шиелі кенті, Жаңғырған кенті газбен жабдықтау жүйесіне қосылған. Барлығы 5 автоматтылған газ тарату станциясы салынды, 13 газ тарату пункттері салынды, 74 шкафты газ тарату пункттері салынды, 2 газ шығынын есепке алу блогы салынды.